біз текст методын қалай қолдану керек екенін үйрендік енді мұны әрі қарай әдемі қылып өзгертіп көрейік ең бірінші біз string деген сөзден бастайық бұл сөзді бағдарламалаушылар қандай да бір мәтін үшін қолданады мысалы сіздің атыңыз мектебіңіздің атауы барлығы string. сіз жазған әрбір хабарлама да string. сол үшін жай ғана string тең мәтін деп ойлаңыз сонымен біз осыған дейін мәтінмен сурет салып және боя үлгердік бірақ айнымалыларды мәтінмен пайдалан аламыз ба әрине айнымалыға санды еңгізгендей, сол сияқты мәтінді де айнымалыға енгізсек болады мысалы for my name, тең болсын және қандайда да бір есім мысалы берік болсын және тырнақшаны ұмытпаймыз енді мына текст функциясына берік деп бірден жазудың орнына мyй нaйм айнымалысын қояйық байқасақ еш нәрсе өзгерген жоқ енді мұны бірнеше рет та болады және мұны көріну үшін орындарын өзгертейік енді мына жерге өз есіміңізді жазсаңыз есіміңіз мына жерде үш жазылатын болады жарайды енді қайтадан бастапқы қалпына келтірейін енді бұдан да керемет нәрселер жасап көрейік біз бұрын айнымалыларды бір біріне қосқандай мәтіндерді де қоссақ болады ма десеңіз иә yeah, біз олай жасай аламыз компьютер жай ғана қосылғыш мәтіндерді бір біріне қосып жазып береді мысалы мына екеуін өшіріп тастап мен месседж деген айнымалы құрайын м және бұған my name айнымалысын жазып және оған бірнеше леп белгісін қосайық жақсы енді мына жердегі my name айнымалысының орнына message айнымалысын жазсақ бұл есімнің соңына бірнеше леп белгісін қосып жазды тіпті біз бұған тағы да месседжді қоссақ болады Құхы. міне қосу деп атайтып айтып тұрғандай бұл жай ғана мәтіндерді бір біріне қосып жазды жарайды енді дәл осылай азайту көбейту бөлуді мәтінге қолдансақ болады ма десеңіз жауабы жоқ шо. біз тек мәтінге қосуды ғана пайдалана аламыз иә сандармен қосу азайту көбейту бөлуді пайдалансақ мәтінге тек қосуды ғана пайдалана аламыз бірақ та міне осындай сұрақты қойып әркез бас болу нағыз бағдарламаушының қасиеті жарайды енді біз мәтінмен тінтуірмен қарым қатынас және анимация жасасақ болады мысалы мәтінді тінту әрізімен жылжытайық ол үшін біз пайдаланған draw функциясын жазып барлығын осы ішіне көшірейік Құхын. жақсы енді өткен сабақта қарастырған маус x және маус y айнымалыларын мында жасайық м о керемет енді мында Background функциясын жазып мына түсті таңдасақ ұғы. енді мәтінді арлы берлі жылжсақ болады жарайды енді кішкене анимация жасайық мысалы мәтін өлшемін үлкейтейік мына жерде Text Size 30 дедік бұл санды біз how big деген айнымалы жариялап соған сақтайық жақсы енді мұнда осы айнмалымызды жазайық бұл анимация болу үшін бір нәрсені өзгертуіміз керек сол үшін how тен тең how big қосу бір десек болады бұл уақыт өткен сайын hoу бек айнымалысының алдыңғы мәніне бірді қосып осы айнымалыға қайтадан сақтайтын болады о міне тінтуірімізді жылжытқан сайын мына код жолының арқасында мәтіннің өлшемі үлкейіп жатыр енді мұны өз бетіңізбен жылдамдатып көріңізші Шәрай, енді сіз код арқылы пішінді ғана өзгертіп қоймай мәтінді де өзгерте аласыз